Бүгін түнде еларалық әуе тасымалдаушылары бірлестігі халықаралық рейстерге рубльмен төленетін әуе билеттеріне валюталық курс енгізбек. Бұл Ресей рублінің құнсыздауына байланысты қабылданған шешім. Аталған өзгерістер отандық әуе тасымалдаушыларға әсер ете ме? Рауан Оқас айтып берсін. Осы уақытта жүздеген қазақстандық жолаушылар Люфганза әуе компаниясының рейстерін пайдалана алмай әлекке түсті. Мәселе неміс мекемесінің пилоттарының ереуілге шығуына байланысты туындаған. Сол себепті Алматыдан Франкфуртқа және керісінше бағытта ұшуы тиіс рейстер кейінге шегеріліпті. Әуе компаниясы мұндай қолайсыздықтар үшін өз жолаушыларынан кешірім сұрайды. Қазақстандық әуе тасымалдаушыларға мұның ешқандай әсері жоқ. Бізде теңге қазір долларға шаққанда тұрақты 180-181 болып тұр. Ал рубль болса, бір өсіп, бір құлап жатыр. Ресейлік әуе тасымалдаушылар рубльдің құнсыздануына байланысты билеттер бағасын қымбаттатпақ. Алдын ала мәліметтер бойынша баға 12,5%-ға шарықтамақ. Алайда мұндай өзгерістердің қазақстандық әуе тасымалдаушыларға әсері болмайды, дейді сарапшылар. Ереуіл екі күнге созылып, бүгін түнде аяқталуы тиіс. Өз контактілерін қалдырып кеткен жолаушыларға біз алдын ала SMS және email арқылы жағдайды ескерттік. Соған тап болған жолаушылар өз билеттерін еш айыппұлсыз ауыстыра алады, немесе ақшасын қайтарып алса да болады. Әуе тасымалдаушының хабарлауынша, осы аралықта барлығы 1350 рейс кейінге шегеріліпті. Пилоттардың наразылығы өздері зейнетке шығар кезде берілетін өтемақыны көбейтсе деген тілегінен орын алған. Рауан Оқас, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.